Ауру асқынған соң карантин талабы да күшейді. Қаулыға сәйкес қаңтардың 14-нен бастап сауда орталықтарымен ірі дүкендерге, монша, бассейндермен, кинотеатр және фитнес орталықтарына тек жасыл мәртебесі бар адамдарға кіре алады. Яғни вакцинаның қос компонентін алғандар. Талап тек демалыс күндері ғана емес, жұмыс күндері де осындай. Ал екпеге қатысты көпшіліктің пікірі әдеттегідей алуан. Менің ойымша керек емес. Вирус оған қарамайды. Сіздің денсаулығыңыз денсаулығыңыз слабый болса, ол дейтін коронавирус кіріп кете береді, оған қарамайды. Вакцина алдым. Эффективный ғой. Еще летом получила. Вакцина алыңыздар, өйткені ол деген енді қоғамның қалай қауіпсіздігі ол біздің мойнымызда деп ойлаймын. Жолдасым екеуміз алдық. Әркім өзінің қалауы ғой. Российский спутник күшті күшті. Ала беріңіз, ол керек зат негізі, бізге негізі керек зат. Бізге болашақ балдарға бәрі керек. Сол денсаулық пайдалы болады. Это вакцинация, это единственный способ победить эту пандемию. Единственный,